Ауылдық округ орталығы Семей қаласынан 60 шақырым жерде Семей Қайнар республикалық маңызы бар жолда орналасқан. Жалпы округте 1469 адам тұрады. Округті дамытуға 3 жылда 174,7 миллион теңге бөлініп, бірқатар жұмыстар атқарылған. Қала әкімі кездесу барысында ауылдық округ тұрғындары көтерген мәселелердің шешімін баяндады. Кезде біз мынандай мәселені байқаймыз. Жобалық сметалық құжаттар дайын болады да, әкеп өткізген кезде оның көптеген жаңа қателіктер бар. Осы жолда солай. Солай емес шығар жоқ. Осы жолда. Оның жаңағы бір қабатын жөндеу жұмыстарын жобалық сметалық құжаттама дайындаған, не оның жаңағы су тартылмаған, не жылуы жоқ, не басқа қабатының жөндеу жұмыстары жоқ. Оны біреуін жасап алып жыл аяғына дейін соны ертеңінде қалай оны іске қосасың? Қоса алмайсың. Сондықтан жоба қайтаға қайтарылды. Сондай мәселе туындау үшін тиісті менің орынбасарым бар, тиісті бөлім бар, мына құрылыс бөлімі соны көрсетіп нақтысын біліп алыңдар, тексеріп берсін. Кездесу барысында тұрғындар тым болмаса ангар түріндегі спорт алаңын салып беруді сұрады. Өйткені Көкентау ауылына спорт кешенін салу футбол алаңы мен мектептегі спорт залды ескере отырып мақсатқа сай емес деп танылған. Қала басшысының айтуынша бұл мәселе алдағы уақытта пысықталатын болады. Ойы бар оның ішінде Астанада салынған ондай нәрселер еді, ол қымбат емес. Жалпы қазір мына салынып жатқан, бұрынғыдан салынып жатқандардың жобасы 708 миллион болатын болса, анау 250, ары кетсе 300 тұрады. Ол мысалы жаңағы фекалиялы сияқты мекемеге жаңағы салуға үлкен қиыншылық тудырмайды. Округте мал дәрігерлері жетіспейді. Бұл ретте жалпы округ бойынша қанша маман қажет екенін нақтылау тапсырылды. Жаңа Абай облысының құрылуымен бұл мәселе өз шешімін табады деп күтілуде. Біздің Семей бойынша 30 грант алғанбыз. 30 балаға грант орын беріп отыр. Шәкәрім колледжі. Соған осы ауылдан оқим деген ниетті балалар болса, құжаттарды тапсырып, жаңағы мемлекетті тапсырып бойынша оқып, содан бітіргеннен кейін бізге келуге болады. Қазір енді жаңа облыс құрылып жатыр, соған байланысты қазір бюджетті бөледі. Шығыс Қазақстан облысы мен жаңағы Абай облысының қазір жұмыс істеп жатыр бұл уақытта. Сол кезде енді осы мәселені қайта көтеретін боламыз. Ауыл ел бесігі арнайы жобасы аясында Көкентау ауылындағы ұзындығы 6,3 шақырым болатын 5 көшені жарықтандыру және 4 көшенің жолдарын ағымдағы жөндеуден өткізу жоспарлануда. Кездесу соңында қала басшысы ауыл әкімін алдағы уақытта да жоспарлы жұмыстарды жүйелі жалғастырып, жүктелген міндеттерді бірлесе жүзеге асыруға шақырды. Аслан Ертісбаев, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.